Сәлем достар, баршаңызға қайырлы күн. Бүгін сіздермен дәл осындай балалар сүйіп жейтін, ең бастысы жеңіл, оңай әрі тез дайындалатын печеньелардың жасалу жолымен бөлісетін боламын. Ол үшін менімен бірге болыңыздар. Бізге ең алдымен қаймақ керек болады. Осылай қаймақты бір ыдысқа салып аламыз. Содан соң үстіне құмшекер, ас содасы және де бір жұмсақ тұз салып, барлығын жақсылап араластырамыз. Осындай қасықпен немесе венчикпен араластыруларыңызға болады. Бұл жерде қаймақтың майлық пайызы онша қатты рөл ойнамайды, сондықтан да кез келген қаймақты ала берулеріңізге болады. Осылай барлығын жақсылап араластырып болған соң ұнымызды салатын боламыз. Ұнымызды алдын ала ситадан өткізіп аламыз. Содан кейін осылай қасықпен араластырамыз. Ең бірінші кезде қасықпен араластырамыз. Содан кейін қолмен жақсылап жұмсақ қамыр елейтін боламыз. Қамырымыз жұмсақ болмаңызда, себебі біздің қамырымыз қатты болып қалса, онда печеньеларымыз дұрыс шықпай қалуы мүмкін. Сондықтан да қамырдың жұмсақ болуын қадағалаңыздар. Неге осындай жұмсақ қамыр илеп алдық? Енді қамырмен жұмысты үстелдің үстінде жалғастыратын боламыз. Ол үшін ең алдымен осылай үстелдің үстіне ұн сеуіп аламыз, үстіне қамыр қойып, тағы да ұн сеуіп аламыз. Және де біздің оқтаумен жұмыс жасайтын боламыз. Оқтауды да алдын ала ұн жағып осылайынан жасап аламыз. Себебі біздің қамыр жұмсақ болғандықтан оқтауға жабысуы мүмкін. Сондықтан да алдын ала осылай ұн сеуіп алсаңыздар, қамыр оқтауға жабыспайтын болады. Өте қатты қалың немесе өте жұқа етіп жаю қажет емес, орташа етіп өздеріңізге ұнамды формада жасаңыздар болады. Қамырымызды жайып болғаннан кейін осындай формаларды алып, кесіп шығатынбыз. Менде дөңгелек тәрізді және жүрекше тәрізді формалар болғандықтан сол формаларды пайдалануды жөн көрдім. Егер де сіздерде бұндай формалар болмаса, онда қарапайым бокалды немесе пышақты пайдалану арқылы өзіңізге ұнаған формаларды шығаруларыңызға болады. Енді осындай кондитерлік насадканың артын пайдалана отырып, осындай пончик тәріздес печенье жасауға да болады. Өте әдемі болып шығады. Содан кейін керек емес қажетсіз қамырларымызды, яғни шеттерін алып тастаймыз және де бұны да жайып, осындай печеньеларды кесіп алатын боламыз. Болғаннан кейін барлық печеньеларды алып болғаннан соң осылай біздің пергамент қағаздың үстіне төсейміз және де қойып шығамыз. Печеньеларымызды бір-бірінен кішкене алшақ орналастыру маңызды, себебі біздің печеньеларымыз көтеріліп іскен кезде бір-біріне жабысып қалуы мүмкін. Сондықтан да араларын алшақ қойсаңыздар өте әдемі болып шығады. Енді біз бетіне жұмыртқалы массамызды жағатын боламыз. Бұл массаны дайындау үшін маған бір жұмыртқаның сарысы және де айран қажет болды. Кішкене айран қосып, екеуін араластырып осылай жағып жатырмын. Өте керемет болып шығады. Сіздер де жасап көріңіздер. Ендігі кезекте біз құмшекерлерімізді осылай печеньеларымыздың үстіне сеуіп шығамыз. Егер де құмшекерді себетін болсаңыздар, онда печеньеларымыз әдемі, өте ерекше және де дәмді болып шығады. Осылай барлық жеріне печеньелардың құмшекерді сеуіп, 180 градуста қызып тұрған пеште беті қызаранша пісіріп алатын боламыз. Мінекей достар, біздің печеньеларымыз осымен дайын болды. Көріп тұрғандарыңыздай өте әдемі, керемет болып шықты. Ең бастысы бұл печеньелар балаларға сөзсіз ұнайды.
Достар, дәл осы рецептпен жасап көріңіздер. Себебі бұл печеньелардың қамын жасауға міндет небәрі 5-ақ минут кетті. Сондықтан да сіздер де жасап, дайындап көріңіздер. Көп тұрғындарыңызда өте жеңіл дайындалады, әрі өте әдемі, дәмді болып шығады. Сіздермен болған Маржан. Видеоны лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Және де менің каналыма тіркеліп қойыңыздар. Қош сау болыңыздар достар.